Үйлеріңізді, шаңырақтарыңызды жақсы білесіздер, кеп отқан ауылда білесіздеріңіз, сырттан келген кісі жоқ, бәрі өзіңіз ауылдан. Дегенмен де сырттан көретін кісілер енді біліп отырсын, Қызылорда облысы, ішімізде бірен сәрі бар болды. Жаңғырған ауданы, Сунағата ауылы, бұрын Сығанақ деп тарихта аталған. Бұның бас себебі өлі риза болмай тірі байымай дейді дана халқымыз. Мына Наурызкүл апамыз тірі болғанда 100 жасқа келіп толады, бүгін 100 жыл толып жатыр екен. Соған арнайы ат басын бұрып, мына үлкен ұлы осы ауылдың бағына батасын алып, үлкен құран бағыштатып, басына мәрмәр тастан белгі қойдырып, үлкен бір игі іс атқарды. Соның аяғына да өзі көңіл жақын кісілерді қонаққа шақырған тұғын, қонақтардың біраз келіп отыр, қалғандар жұмыс барысымен шамалы кештеп келеді, сондықтан бастап беруге рұқсат етіңіздер. Мына Азатбекке бірінші көптен көп ауылдың атынан рахмет саған. Мына жұлдызды алдасында бір келесің, сонда да мына орында бар оңалар дейді ғой. Сондықтан мына шешеміздің апамыздың ешқандай атын жоғалтпай, ізін өшірмей осы жаңғыртып, осы еске алып жатқан үлкен ғанибет. Ал енді апамызға сәл тоқталып өтсек, елінде әжеде тоқталып өтер, бұл апаларымыз ылғи бейнетпен өткен, мына Сунағата каналының бәрі қолмен қалсын кезінде, сол қазған Сунағата каналын құдайға шүкір, сол ұрпақтарымыз да рахатын, игілігін көріп жатырмыз. Бұл кісілерге біздің енді парымыз өте көп алдан, не істесек те жарасады. Ал енді әзірге мына байқап отқан шығарсыз, мына аяғы шамалы Алматыдан келгеннен кейін қайта қайта келе бермейін дейді. Сондықтан мына жігіттердің басын қосып, мына енді бұл үлкен бір енді игі іс атқарғаннан кейін, бұл да енді кезінде керек десеңіз енді ас беріп жатады ғой жақсы болғанда, жүзге келгенде деген сияқты. Сондықтан олар үлкен ат шаптырып, бәйге шаптырмағанмен де мына жігіттердің басын қосып, бір жақсы жігіттердің де бір игі тілектерін, осы жақсы тілектерін тыңдай деп отырады деп. Сондықтан бірінші тілекті осы үлкен апамыз Күлжахан апамыз деп отыр, сондықтан сол апамызға тілек берсем бе деп отыр. Апа кәнекей. Бәрі еске түсіп, не сөйлеріме қойғанымды жақсы білмей жатырмын. Қорқып жатырмын, әулиеге барып келіп жатырмын, көріп жатырмын. Енді шынын айтқанда екі аруақ болғай деп тілеп өмірді өткізіп жатырмын. 75-70 жасқа келіп жатырмын. Ол өмірбаяның бұрын айтамын, бір таңға таусылмайды, мұңғыртын сияқты. Бірақ Құдай тілекті беріп, әр уақыттан жар болып, мына орында бар оңалар деген мәртебеге осы жеткен сияқтанып, бұрында жетіп жүрміз ғой енді. Мынау енді бәтесін алып елдің, халыққа болып, көзі орынып, анасының басына көктас әкеп қойған өте орынды іс болды. Сонымен менің тілегім сөзді қысқартып айтқанда, ел аман, жұрт аман болсын, ұрпақтарым аман болсын, өсе берсін, өсе берсін. Бір өлінде бар айтылатын, ата жолын алып жүрген бала өте жақсы болады деп. Сондай ақ атадан туса кетті, ата жолы қуса кетті деген бәрін де қазақтың баласында бәрі атадан бар айналайын, осындай өлі-өлі жолды ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп кетсеңдер, өліде ұрда, тіліде арза. Тірі әруақтың ғой менің. Мынау анамыз өлі әруақ болса келді. Әруақтар тірі әруақ болды. Қоңыраттың балдарына да айтатыным осы. Найманның балдарына да айтатыным осы. Екі әруақ болғай деп тілеген мәнісін түсінетін адам түсіне түсінбейді қалай дейді. Екі әруақ деген сөз найманның әруақ құйыз қалсын әруақ. Сонымен әруақ құдай жар болып осындай өсе беріңдер, қызықшылық бола берсін, басып қоса беріңдер. Әйтеу осындай нәсіп болды, дендерің сау болса, бәрін қолдан келген жәрдем, дем, асанадан аямай ұрпақтарға қалдыра беріңдер. Менің тілегімді Алла Тағала екі аруақ құр құдай бере берсін.
Немдер жақсыз іштен шығар, кеулеу айта алмай іштен тұр. Бүгінгі ұлан үлкен дүбірдестіп, Наурызқұл апам бір аунап түскен шығар. Ол апам бір аунап түскен соның, сол кісінің аруағы риза болсын деп, үлкен ақ жауапты апамыздың тілегіне бір жақсылап ақ қуап қойып. Осы игі істеман, үлкен істің бастамасын қостаушы, осы сол бәрін ұйымдастырушы, қазіргі әңгімелікті ұйымдастырушы дегенде қатты қолға алынып жатыр осы үлкенді. Есімі Күләш Азатбекова, құдайға шүкір, бір квартирада тұрады. Ұлды ұяға, қызды қияға қондырған үш квартирасы бар, жаман емес. Осы немерелердің алып мектепте оқып жатыр. Төрттен бес оқиды, төрт түн жоқ дейді осын, алмайды деген. Аңғай бес компьютердің құлағында ойлайды дейді немерелердің өзі сондай екен. Қаладағылармен салыстырмаймыз ғой. Күләш ары қарай арғы жағында кісім тайыс болса да бір квартира. Одан кейін мен туған келіншегім. Жақынымызда шерлік. Одан кейін бірге Әзия деген. Сенатор біздің ауылдың әкімі. Адам сені телевизорда көрсеңіздер, құдайға шүкір, біз телевизордан көп шығамыз. Ауылда шет шығасың, байқамасқан шығасың, көріп жүрлерді, енді асына сияқты, енді алмат сияқты көріп жүрім жоқ. Көгалдандыру, көркейдіру жағынан жаман емес, бір ауылмен мақтанып, біз көркейдіру ауылмен мақтан аламыз. Ауылына қарап азаматын тағайды, ауылдың әкімі, енді байқамасқан шығасы, біз ауылданда емес, бүкіл, енді басқа ауылдандармен салыстырғанда, мына қыз балалардан шыққан әкім неген сайып, бірақ соның ішінде іскерлер неген сайып. Сондай мақтанышымызда, мақтан тұратынымызда Әзия Қыстаубаева деп өзімізді постоянно ұрып жүрміз. Енді апаңыз болса да тайын шығасыз оны. Одан кейін мына кезінде әркім осы қазіргі сәбірмен айтқанда криша стой деген. Бір көтерілсін, сіздер астанада тұрғандар, осы сіздер бастамасыздар бәрін. Бір криша ұстамаса көтеріле алмайды. Біз апамыз кришада ұстамаған, дымда ұстамаған қолына кеткен ұстаған күйі сонда қатар қанымыз көз қалғым өнектен, құдайға шүкір басында айтып кеттім, өмірдің бәрі сол кеткен қалғым өнектен, сол рахатының бәрі ұл қыздары, мына кейінгі өскелең ұрпағы біздер көріп жатырмыз. Сонда біздің Азатбекте қанғасының не қасиет қой, никогда криша ұстамапты, криша екен бүгін біліпті ғой. Сол өтеген кезінде главный инженер болып атқарған кезде жақсы компаниядан жақсы беріп тұрады, сол кезде криша деген мен криша болған екен деп жаңағы өзі келмегенде алдан іздеп бара жатыр, есімі Өтебек. Ауылдың қазір ақсақалы, ауылдың берді белсенді мүшесі, былайша айтқанда жаңағы барлық жағына игістерді қостаушысы. Одан кейін ағамыз Күнтуған. Осы ауылда кезінде бұл енді айта берсек бұрынғы жағынан айта бергенде совхоз тарамай тұрғанда бәрі де қызмет атқарған осылай. Совхоз тарап кеткенсің ғой, қазірше балмайша бола қойсың. Завод МТМ деген болған. Қазіргі былайша айтқанда сіздерде Алматыда завод бар шығар, сонда біздер заводтың директоры болған кезінде есімі Күнтуған. Одан кейін бірінші мектептің директоры болғанбыз, осы мектеп кішкентайлау болғанша менсінбетті новыйдан құтамыз үш өтәрлі мектеп солай деп отыр. Сол кездегі директоры болашақ есімі Әбдірахман. Бұлар да қайырланың құрдастары, мына сіздерге қызмет жасап жатыр бәрі. Одан кейін Ырысбек Жагор музыкальный институттымен жетісайда институт болған жоқ. Ол бүгінде іргетасы қаланып болған жоқ. Қазір өлеңді айтады, бірақ шамада бір сінелеу кемде шығады, бірақ ар жағы қатырады өлең қазір. Одан кейін қайырларыңызды жақсы білесің, Әбдірахманды білесің, мына қызметші жасап жатқан. Одан кейін мына келіп жатқан жігіт құм қойды ұстап тұр. Сол кезде бір автоваздың зал директорының орынбасары Әділ деген есімі. Атайды ғой. Одан кейін арнайша ұрқия шай құйып жатыр, осы да бүкіл жаңағы электр энергияның директоры. Байдаласқан бәрі қызмет зор. Менің есімім Мырза Ахмет ибн Син әбдімәлики әлсығанахи ан наймани деген. Қысқаша мырза дейсіз, сіздерші енді бәрі. Айтады ғой, ауыл ағасыз тон жағасы болмайды дейді. Мінекей осы ауылдың әкімі мына әзия қарындасымыз келіп отыр, сол кісі бір керемет тілекті сол кісіге берген деп тұр. Сол кісі ары қарай жақсы тілектерді айтады, ары қарай толығымен қамтиды, жан жақты сол тұр. Әзеке сөз өзіңізге. Апа, мына бүгінгі тірліктеріңіздің бәрі оң болсын дейміз. Алланың құлағына шалынып, әйтеуір сол қабыл болсын. Жаңағы келде бір газеттен оқып жатырмыз, алланы ананы риза етпей, алланы риза етпейсің деген. Жаңа мынау сәби дүниеге келетін кезде сол алла тағалаға ренжиді екен, маған жарық дүниеге шық деген енді үкім келеді ғой, тапсырма келеді. Маған жарық дүниеге шық дейсің, менің я көзім жоқ көретін, я қолым жоқ, е аяғым жоқ, менің аузым жоқ, тамақ қармап жейтін, мен қалай өмір сүремін дегенде бұл кісі айтады екен, ертең сен жарық дүниеге шыққаннан кейін саған біреу құл болатын, біреу күң болатын мен адам дайындадым, солар сені әлімұлыққа жеткізеді, бірақ сен қанша қызмет жасағанмен оған шаршамайды, бірақ қызықшылық көретін, қызық көретін мен сондай пендені жараттым, солар сені күтіп алады, сөйтіп сені жеткізеді. Бірақ ертең үлкейіп өскен кезде соның қызметін ұмытатын болсаң мен сендіған разы болмаймын дейді екен. Сол айтқан жаңағы құлы да күңі де біреуі әкесі біреуі шешесі ғой енді.
Сон сәби дүние келгенде қызық көреді мені, ойбай, ұл туды, қыз туды, мынандай болды деп. Соны жеткізіп, енді сондай ақ енді мынау бүгін енді ол жаңағы көп қазақта бар ғой, бірден бере ме, мыңнан бере ме деп айтқандай, сол енді бір болса да бірегей болып сол наурызкүл апамды осы дүниеге кеткенге дейін әйтеуір қас қабағына қарап қасында болып өздеріңіз атқарып салдыңыздар. Ол кісі де сіздер үшін бәріміздің де ғой енді, жаңа сунақ атағаналың қазы деп жатыр, одан бұл жерде тысқары қалған адам жоқ енді. Бәріміздің әкеміз де шешеміз де сол бейнеттің бел ортасында жүрді ғой, иә, одан ешкім тысқары қалмайды. Соның әйтеуір рахатын ұрпақтар көріп отыр. Қайжылар мырзекең інісі еркін бір өлең шығарып, жаңаорғанда бір стадионның ашылуы болды, соны өлең шығарып жаңа сунақ атағаналын қазып сол енді пайдалануға беру туралы. Содан ауылдағы тірі жүрген жаңа үрият апалар бар, үрзай апа бар, қадиша бар, жаңағы тәтен апа бар, бәрінің үстіне бір түсті көйлек кигізіп, камзол кигізіп, жаңағы машинаның үстіне үлкен сурет салдық қой, каналды қазып жатқан суретін. Бетбана апалар шығып мына көйлегін іліп алып, жаңа кетпенді шауып машина үстіне топырақ жинап қойдық. Сол ана көрініс көрсетілді стадионда жаңаорғанда. Ана өтіп бара жатқанда кемпірлеріміз кетпенді шауып жатыр, біреу терін сүртіп тұр, біреу кетпенге сүйеніп тұр. Мырзаның өлең күңіреніп ана оқып жатқанда жыламаған адам қалмады сол жерде. Оның ішіне жаңа соғысты да келтірді, ол кездегі баланың жетімдігін де келтірді, әйелдердің сол бейнетін де келтірді. Міне сондай сондай бейнетті көрген ата аналарымыздың бәрі енді әйтеуір бәрінде жатқан жер жәннатта болсын дейміз. Соның бейнетінің қайтқаны, баяғыда Мұсаханов айтатын еді, жеңге бейнетінің барлығы осы қызыңыз арқылы қайтып отыр деп. Апам байғұс айтады, Дариханы үш ай бойында былай ұйықтамай тірі кезінде былайынша айтқанда көрмеген күндеріміз болған дейді. Апам білетін шығар енді. Соны бір күн балабақша меңгерушісіне айтты дейді, ай осы өстіп жүріп өліп кетеміз де, бір ең болса түстің мезгілінде алып келіңдерші баламызды деп. Соны енді каналдың ішінде бауырыма қысып отырғанда Мұсаханов өтті дейді атпенен, жеңгей бұл күнде өтер әлі, ертең рахатын көресіздер, бұны қамықпаңыз деп жаңағы. Сөйткен сол апаларымыз ғой, Наурызкүл апа да соның бәрін көрді. Әбдімәлік аталар бәрі сол жаңағы жұрт өтелекпен лақтырғанда кетпенді отанынан. Бұл кісілер бірден аспанға лақтырады екен жаңағы. Әбдімәлік кісі бар, сіздің апаңыз бар, біздің апамдар өте қарулы болған кісілер ғой енді. Соның жақсы адамнан шарапат дейді, бүкіл ел соның рахатын көріп отыр енді. Рас қой енді, тірі болған кезде кім өмірге тояды дейсің, әркімнің өзін өлшеп берген уақытысы бітеді, демі кетеді. Сол қалған кісілердің бәрі аман болсын деп, сынақ ортада жүрген апа теберіп, иә, бұл кісіні қыдырту керек, жүргізу керек, демалдыру керек, қас қабағына қарау керек. Иә, ортада үлкен кісінің. Енді мына өздеріңізде ұлды ұяға қондырып, қызды қияға қондырыңыздар, солардың тек қана рахатын көріңіздер. Жас кезде еске алып жаңа айтып отырсыздар, бірге жұмыстас болдық, иә, трактор айдадық бірге жүрдік, талай қызықтарды өткіздік. Соның бәрі де көзді ашып жұмғанша 20-30 жыл өтіп қалды, 30-40 жыл өтіп жатыр. Бағираның қолынан тамақ іштің. Иә, бағираның қолынан қанша тамақ іштік. Ол жерде анағанда мынағанда қызық тасбақанды қапқа салып әкеліп соны ұстап жүрген. Иә, бағира да қандай жақсы кісі еді енді. Мына жеңгеміздің 100 жылы келген сайын 99-да келіп бізге де келіп сәлем беріп жатады. Енді көпті көргендігі, кеңдігі, осының барлығын сізбен екеуіңіз әйтеуір отбасындағы барлық нәрсе, осындай тірліктің шыжбірінің бәрі әйелге байланысты ғой. Сондықтан бүгін үлкен тірлік атқарып жатыр екенсіздер, жеңгемізге де рахмет айтамыз. Осы аруақтар әрдайым жиі көрсін. Осы елдің есігі ашық, өздеріңізге елдің баласысыздар ғой. Шаршағанда, басқа болғанда елдің келіп шаңында аунап, топырағын кешіп, ауасын жұтып, осы өздеріңіздің тілеулес ағайындардың бәрімен кездесіп, бір жадырап қайтып тұрыңыздар. Осы оттың басындағылардың бәрі аман болсын дейміз, денсаулық болсын. Құдай қаласа мына қайболла да шырын екеуі қызмет жасап жатыр, сол тойлары бұлардың да тойға жалғассын. Қайболламызда құдай қаласа 50-ге келейін деп тұр енді жақында. Келін алу керек, құдай қаласа қыз ұзатып жатыр. Сіздердің жолдарыңызды берсін бізге де. Айтамыз, ел жұрт бәрі аман болсын, осы ағаларымыз бәрі аман болсын, ел аман болсын. Мына елге әрдайым тойға қызықшылыққа келе беріңіздер. Сол үшін алыңыздар енді. Бұрылған жоқ ой. Үйге қарап жүрген бағасы.
Мына аналар туралы бір өлең айтайық. Сол енді Абдрахманда мына тілек беруінде өзі үлкен бір сондай бір реті болады, іш жолы болады. Сот пастаян барғанда сен өзі аналар туралы әнді жақсы көресің, ананы бәрімізді сыйлаймыз, өйткені ананың орны бөлек. Сол аналар туралы ән айтатын бірде бірден екісіге жа, үлкен апамызға, одан кейін ауылдан айтым әжеге тілек беріп жатырмын жа. Соттың артынан жақсылап екісіге. Кім ұрмады? Сен тоғызжан тоғызың ұрматыны болады ғой сол. Сол сұраған бойымен кетті. Бұл үстінің ерекшелігі бір тағы айтыңа деп жан қазірді байқап отқан шығарсыз ауылға жылқысында андасында бір соғады. Бұл кешегі сол топырақ кеткен жаңалаяқ кішкентай Азатбек еді. Бұл кешегі әрді жігіт шаға қойшы еді арақ 100 грамм ішіп жүрген. Қазір жігіт аға соғып жүр қазірді. Үлкен бәрі жанын қойып тұр, ақыл айтатындай дәрежеге жетіп тұр. Өйтетінде де әңгімесі бар екен. Біз енді мақтанып жатырмыз. Өткенде екпіндіге барып неғып жатса біреу жетіспейтін кезінде шақтыға істеген екен. Одан кейін мынаның баласы мына бұлда шақты ғой. Шалқия, сол астында бар тұңғыш мен шақ бөрімінде мақтан бөлі. Сонда бұл кісі тұңғыш екпінтен шыққан лөпшіктің әкесі кім. Военный авиационный училище деген болатын. Одан бізде құдай башқұрын да білсе да КГБ де бірдеңе де бәрі ұстын алтын шығып жатыр ғой. Бірақ лөпшік спортсмен бар, бірақ лөпшік әлі шықпаған екен. Лөпшіктің әкесі де бір болшы болатын. Ал енді
соны өтшіктің оқуына түркі бұла совет берген, соны тұрмасын болашақта бар деген бәрі құдайшына қылмын арқасы, әйтпесе ол бәрі өзі берді көрсін. Мына үлкен тамақ дайын болып қалған екен, қолды шайдырып жүрейін емен? Үлкен тағам келіп жатыр, қазақтың нағыз сыйлы қонағына беретін тағам, білесіздер, балаң үлкен тамақтың үстінде арнайы үлкен кісіге тілек береді. Ортамыздағы ең үлкен ел сыйлаған ел ағасы, бәріміздің ағамыз Өтеген деп отыр. Сондықтан Өтеген ағамызға бір керемет тілектер келіп тұр. Бағана басында айтып жатырмыз, бұл ерекше жақсы көретін белгісі жаңағы Өтеген сәл кешіккен кезінде Азатбек алдынан шығып, болмаса өзі ертіп келейінші деп кетіп бара жатыр, алдынан кездесті. Бірінші қарамаған оңтүстік астанада жүрсе дағы Өтегеннің еңбегін бағалаған осы Өтеген ағасына, бәріміздің ағамызға жақсы көретін ағасына бір тілек етіңіз. Рахмет. Сен бағанғын дөрі апамның әжі айтып жатыр ғой, әм мен ең үлкендердің керектерін. Біз өзі елімізге кейіннен келіп сол келгеніміздің өзіне қырғыз болып кетеді. Еліміз деп, жұртымыз деп, сыртта жүріп, ауылға келдік, Құдайға шүкір. Жаман емес біз. Елімізге барайық, ағайымызға ішінде болайық деп, сол жақта жүріп, ниет қылып жүрдік. Міне Азатбек, рахмет саған. Мына келінмен бірге бүгін келіп, мына апамыздың рухына Құран оқытып, Құран бағыштап жатсын. Жылда келіп жүрсің ғой, Азатбектің бір жақсы жері жүр. Мен Азатбекке пәлендей бір еңбегім сіңген деп ойламаймын. Әйтеуір сіз біздесіп, бұл енді ақкөңіл барынша простой ақкөңіл жұмысты жақсы істейді. Сондықтан болған болу керек, жылда келген сайын біздің үйге соғып арнайы сәлем беріп кетеді. Ой, мен өзімнің інілерім өйтпейді. Азатбек сөйтіп болды. Мен бір рет Азатбекті Алматыға барғанда бір іздеп барғаным бар үйіне, содан ырза болған ба әйтеуір. Енді бұл қай бригадқа барса да, Азатбек әйтеуір қай жұмысқа барса да өзінің іскерлігіменен, адамгершілігіменен, тәртібіменен шама жаңа айтып жатыр ғой, мен ондай едім, ондай едім. Олардың бәрі жұмыстың кезінде болмайтын. Оның үстіне менің апам, мына апамды көргенде, мен апамды көргенде болады. Автобуста мініп түсіп жатады Қожамберді, мен апамды көргенде болады. Менің апам мына Наурызкүл апамен подружка тұрған. Сол кісімен қатынасып барып келіп тұрады. Мен апама қалып үйіп отырмын. Ол кісі кеше 77 жылдары қайтыс болды. Сосын ба ана кемпірі апамыз, әжеміз келіп тұрады үйге, біз апам барып тұрады. Сондықтан ба әйтеуір Азатбекке ішім бұрып жылы інілерімді көретін. Бұл енді жаңа айтып жатыр ғой, мен маған сіз крише боласыз деп. Крише болу үшін ол біраз еңбек ету керек, оның үшін мынандай тірлік істеп, елді ұмытпай, халқы ұмытпай, мына туысқандарды ұмытпай, бірге оқыған, бірге жүрген бауырларды ұмытпай ауылға мынандай тірлік жасап жатсың. Мына келін екеуіңе үлкен рахмет. Бұл енді ер кісі ұсынысын айтқанменен бұны қолдап бәрін жүзеге асыратын әйел кісі. Әже айтып жатыр ғой, дұрыс, рахмет мына келінге. Өнсін, өссін, балаларының рахатын көр, айналайын. Азатбек енді өзіміз ғой, сен енді былайлап болғанғанмен біздің ауылды несі кетесің. Иә, өн, өсіңдер, дендерің сау болсын, барлық уақытта амандық болсын. Осындай дастарханда аман есен кездесе білейік. Мынау қай жақта жүргенде де елді ұмытпаған дұрыс. Мен өзімнің ойым солай. Ағайыннан, туысқаннан елден қол үзбеу керек, қандай жағдай болғанда да. Сондықтан сендерге үлкен рахмет. Мына ескеріп келіп жатсыңдар, бізді ескеріп шақырып жатсыңдар. Бәрекелді, рахмет. Бала шағаларыңның рахатын көріңдер, өніңдер, өсіңдер. Бізде сол жақта бір туысқанымыз бар деп, бұл жақта жүріп жатырмыз әйтеуір, қолымыздан келгенше, мүмкіндігінше. Біздің балаларымыз да өсіп өніп жатыр. Ол енді жаңа Сапар, мен сен бірге оқыған шығарсың ғой. Сапар өзін звондамасам, ол маған звондамайды. Сен ұқсап келіп те кеп, келіп те кеп дейді. Мен звондаймын оған, қалайсың деп.
жақында енді өмір деген өзі солай. Сонда наумен мына үлкен дастархан бар уақытта осында кең жайылсын. Но қайырланың үйінде де осындай қызықшылық болды, той болды. Келін түсіріп апа, осында қызықшылыққа келейік. Соның бастамасы мына Азатбекжан сен боласың. Сондықтан саған үлкен рахмет. Ал жігіттер үйренің ортасында үзіңіз қой. Мен мынау енді жаңа айтып креша болар, басына болар, мінекен мен сол мынау тойдың жүрісін тойдан мынау өтегенге міне айырлық қайырдың өзі сарақ басында тұрмын. Мынау шапан Ал мүл өте кем мүлеке. Ақ қолдан. Өте кем, шайым жағыңызға қараңыз. Бәріңіз үлгеріңіз тептік, тепті кейбіріміз баламыз. Ертең бірінші маймен құттықтап, шапан жуға үйіңізге барамыз.